Баршаңызға сәлем достар. Қазір мен сіздерге осы Pinduoduo сайтынан қандай да бір товарды алған кезде осындай пакет упаковка келеді. Сыртында осындай қағазмен келді. И мына жерде 20 юан қасындағы QR код тұр. Енді мен осыны қалай пайдалану керек жайлы қазір айтатын боламын. Pinduoduo сайтына кіріп, и мына жерге төбедегі камераның үстін басып, мына QR кодты сканерлейтін боламыз. Маған осындай страница ашылды. Қарап тұрсаңыздар, жоғарыда 20 юандық скидка болып тұр. Мен қандай да бір товарды алатын кезде оған белгілі бір суммада скидка болады. Мысалға, мынау етікті көрейін. Енді мен мынаны алу үшін комментарий бөлімін көретін боламын. Комментарий бөлімінде бағанағы аяқ киім жоқ екен, бірақ осы магазиннің басқа товарларының живой фотоцыптары бар екен. Мен басқа бір товарды кіріп көрейін. Мәселен, мынау мужской спортивкаға кіріп көрейін. Маған кірген кезде бірінші живой фотоцып керек. Ол үшін комментарий бөліміне кіріп, мына жоғарыдағы галереяның суретін басам. Осы жерде маған живой фотоцыптар шығады. Осыны мен жақсылап анықтап көріп, если маған мына спортивка керек болса, осы комментарий бөліміндегі пікірлерді скриншоттап, Яндекс немесе Google переводчикқа аударып түсініп алсам болады. Енді мен мысалға осы спортивканы алу үшін төмендегі қызыл батырманы басам. Басқан кезде мына жерде түсін, қандай да бір размерін таңдасам, қарап тұрсаңыздар, мына тройканың бағасы, негізгі бағасы 159 юан болып тұрса, маған бағана QR кодпен сканерлеп скидка болған, соған минус 40 юан скидка болып тұр. Енді маған мына киімді 119 юанға алуға болады. Сіздерде дәл осылай мына сыртындағы пакетті тастамай, қолданып, скидканы пайдаланып қалсаңыздар болады. Сіздерге көптеген мүмкіндіктер беріп жатыр осы Pinduoduo сайты. Pinduoduo сайтынан купонды қалай пайдаланамыз? Мен мына кроссовканы алған кезде ішінен осындай қағаз шықты. Мына қағаздың ішінде осы кроссовкаға жақсы пікір қалдырып, 10 еурлюфтен тұратын сөз жазатын болсам, маған продавец 2 купон береді. Қазір сіздерге сол купонды қалай аламыз және қалай пайдаланамыз, соны түсіндіретін боламын. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Мен алдағы сабақта WeChat жайлы түсіндірген болатынмын. Ол WeChatта осы купондармен сіздер осы Pinduoduo сайтынан товар ала аласыздар. Енді мен сіздерге шынағы купонды қалай пайдаланамыз, соны түсіндіретін боламын. Ол үшін Pinduoduo сайтына кіріп, мына личный кабинетте тұрған жоғарыда звездочка бөліміне кірем. Бұл жерде менің қолыма түскен товарлар тұрады. Мен енді төменге қарай түсіп, жаңағы кроссовканы тауып алатын боламын. Қарап тұрсаңыздар, мына кроссовка шықты, және төменде қызыл батырманы басу арқылы мен осы жерге жақсы пікір қалдырып, живой фотоцыппен бөлісетін боламын. Бірінші тұрған 3 еурлюфтен тұрған сөзді басам. Басқан кезде жаңа кроссовканы мен суретке түсіріп алған болатынмын. Осылардың барлығын алып, міндетті түрде живой фотоцып болу керек. Осыларды қоям, тағы да қызыл батырманы басып, мына жерге 5 жұлдыздың үстін басам. Өйткені маған мына кроссовканы качествосы қатты ұнаған болатын. Мен мына кроссовканы екінші рет заказ берген болатынмын. Енді мен мына жерге қытай тілімен кроссовка ұнады деп жазатын болам. Ол үшін Яндекс переводчикқа кіріп, мына поискқа жазатын болам.
Қарап тұрсаңыздар, мен осы жерге қазақ тілінен қытай тіліне аударып жазған болатынмын. Маған кроссовка ұнады, сапасы керемет, алуға кеңес беремін деп. Енді осы сөзді скопировать етіп алып, бағанағы жерге қоятын боламын. Вставить етіп, төмендегі қызыл батырманы басам. Жаңағы салған кроссовканы мен қалай көретін боламын? Ол үшін главная страницада мына стрелканы басып, жаңағы мен өзім жіберген комментарий, живой фото тіпті скриншоттап сатуға жіберетін боламын. Ол үшін мына личный кабинетке өтіп, наушник тұрған бөлімге кірем. Маған осы жерде мына жоғарыда тұрған грузовикті басам. Осы жерде мен осы уақытқа дейін алған товарлардың барлығы осы жерде шығып тұрады. Енді мен жаңағы кроссовкаға кіріп, мына жердегі қызыл иероглифтерді басам. Мына серий кнопканы басып, мынаның үстін басам. Енді маған сообщение бөліміне кіріп, жаңағы суретті жіберетін болам. Мен сіздерге алдында айттым ғой, осы кроссовканы екінші рет заказ беріп жатырмын деп. Маған алдында бірінші рет заказ бергенде осындай 2 купон берген болатын. Менің сообщением кетті. Қарап тұрсаңыздар, маған продавец 2 купон берді. Енді мен осы купонды қалай түсіп түспегенін көретін боламын. Сіздер осы купонды алу үшін негізі осы 2 купон дегеннің үстін басасыздар. Енді мен личный кабинетке өтіп, карталар тұратын бөлімге кірем. Мына личный кабинетте карталар бөлімі мына стрелкада тұрады. Негізі мен пароль қойған болатынмын. Қарап тұрсаңыздар, менің бұрынғы купоным 16-60 юан еді. Бағана 2 купон қосылғаннан кейін 18-60 юан болды. Енді мына сообщение бөліміне кіріп, жоғарыдағы мынау қызыл бутичканы бассақ, жаңағы 2 купон продавецтен берілген жайлы сообщение келді. Дәл осылай сіздерде осы Pinduoduo купондарын қолдана аласыздар. Менің каналыма тіркеліп қойыңыздар, алдағы уақытта көптеген ақпараттармен бөлісетін боламын. Назарларыңыз үшін рахмет, сау болыңыздар.